Алматыдағы барлық ветеринарлық зертханаларға, базарлар мен жәрменкелерге және мемлекеттен субсидия алған мекемелер қызметіне бұдан былай қоғамдық кеңес бақылау жүргізеді. Азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін қолғалынған бұл жүйе жақын арада жүзеге асады. Алматы қаласы ауыл шаруашылығы басқармасының қоғамдық кеңес алдындағы есебінде жәрменкелер мәселесі де қаралды. Кеңес мүшелерін алаңдататын жағдай ол алыпсатарлардың бағаны шарықтатуы. Бірақ жауаптылар мұның да шешімін тауыпты. Для того, чтобы встать на эти ярмарки. Жәрменкелерді ұйымдастырумен айналысатын арнайы мекеме бар. Егер баға саясатына сатушы тарап өзгеріс енгізсе, онымен жасалған келісім бұзылады. Қазір Алматыда өткізілетін жәрменкелерге өз тауарларын қойғысы келетін 71 шаруа қожалығы кезекке тұрып жатыр. Келісім шартты бұзған өнім жеткізушілердің орнына кезекте тұрғандар шақыртылады. Алайда өнім бағасы оған деген сұранысқа да тікелей байланысты екенін ұмытпайық.